Ассаламу алейкум, қадырмен дүкілермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алмат Халид. Елдегі төтенше жағдай режимі 11 мамырда аяқталады. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа ресми мәлімдеме жасады. Мемлекет басшысы өз сөзінде Қазақстан әлі де індеттің шарықтау шегінен өткен жоқ. Қазіргі жағдай өте күрделі, сондықтан қауіпсіздік шараларын естен шығармау керек деді. Мамырдың 2-ші аптасынан бастап барлық өнеркәсіп кәсіпорындары, құрылыс, көлік компаниялар мен банктер және халыққа қызмет көрсету орталықтары жұмысын бастайды. Мекемелер санитарлық нормаларды сақтап, үнемі дезинфекция жүргізіп тұруы қажет. Сондай-ақ 1-ші мамырдан бастап Елорда мен Алматы қаласы арасындағы әуе рейстер ашылады. Ескерту керек, ойын, сауық және сауда орталықтары, кинотеатрлар, мейрамханалар, саябақтар мен адам көп жиналатын басқа да орындар қызметін әзірге шектеу алынған жоқ. Жоғарғы оқу орындарындағы студенттер мен мектеп оқушылары да қашықтықтан оқытуларын жалғастыра береді. Карантин режимін біртіндеп жеңілдету дегеніміз, өзіміз үйренген күнделікті тіршілікке қайта оралу емес екенін ұғынғанымыз жөн. Сақтық шараларын қатаң ұстансақ қана індеттен құтыламыз. Аса қажеттілік болмаса, ешқайда шықпай үйде отырыңыздар. Мемлекеттік комиссияға Елорданың үлгісімен еліміздің барлық аймағында өз жұмыстарына кірісетін мекемелердің тізімін жасау тапсырылды. Үкімет пен ұлттық банкте 11 мамырға дейін экономикалық дамуды қалпына келтіру жөніндегі кешенді жоспарды дайындайды. Тағы да қайталап айтамын, қазіргідей күрделі кезде әрбір азамат біздің назарымызда болады. Мемлекет ешкімді қиындықта қалдырмайды. Мен үшін әр азаматтың өмірінен қымбат ештеңе жоқ. Жұдырықтай жұмылсақ, кез келген қиындықты жеңеміз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Атыраудан келген жетісулық азаматтардың 2-ші легі де коронавирустан таза. Қапшағайға Қазақстанның батыс өңірінен жеткізілген Алматы облысының 55 азаматы кеше үйлеріне қайтарылды. Олар бірден COVID-19 вирусына сынама тапсырып, демалыс аймағына орналастырылған болатын. Қуанышқа орай ешбірінен қауіпті індет анықталған жоқ. Тұрғылықты жеріне жеткен соң барлығы санитарлық талаптарға сай тағы 14 күні медицина қызметкерлерінің бақылауында үй карантинінде болуға міндетті. Айта кетейік, олардың барлығы Теңіз Шевройл компаниясының жұмысшылары. Елдегі жағдайға байланыстары, жұмыстары уақытша тоқтаған. Ал ертең тағы бір легі келмек. Айта кету керек, жеткізілген жұмысшыларға облыс әкімінің тапсырмасымен бар жағдай қарастырылған. Қала билігі жайлы шипажай, тегін тамақ ұсынып, жақсы демалуларын қамтамасыз етті. Бір жеті бұрын бітірілген объект жаңадан. Сондықтан да бұл жерге біз 80 адамға қалдырып аламыз. Сондықтан да бұл дайындық барысында қазір бәрін дайындап қойдық. Күнші уақытта 100 адам, 80 адам, сондықтан 180 адам, 200 адамды қабылдауға біздің мүмкіншілігіміз бар. Теңіз Шевройл компаниясынан келіп, Атырау қаласынан осы кеше келіп, осы Қапшағай қаласына бәрі бізді күтіп алды жақсылап. Анализдеріміз бәрі жақсы болып, енді автобус машиналарымызды күтіп отырмыз. Шар тарапқа шолу жасасақ, әлемде коронавирусты бүгінге 3 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 207 мыңға жуық адам қайтыс болды. Дәрігерлер де адам өміріне араша түсіп әлек. 882 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты. Індетке қатысты әлемдік ақпар минут сайын өзгеріп жатыр. Қазірге COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті. Негізгісі ақыш. Мұнда індеттен көз жұмғандар саны Италиядан да асып түсті. 56 мыңға жуықтаған. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1869, Қырғызстанда 682, Ресейде 87 мыңнан асты. Коронавирус таралуынан зардап шеккен германиялық кәсіпкерлер үкіметтен көмек сұрап жатыр. Бұл елде наразылық шараларын өткізуге тыйым салынғандықтан бизнесмендер өз өтініштерін басқаша білдірген. Олар мейрамхана мен дәмханаларының қасына бос орындықтар қойып қойған. Берлинде 800 орындық көшелерде тұр. Шара Германияның 80 қаласында өткен. Себебі елдегі кәсіпкерлер карантиннен бизнестері құлдырап қарызға батқан. Осыған байланысты тұрғындар биліктен салықты азайтуды, қаржылай көмек беруді сұрап отыр.
Ұлыбританияда роботтар дәрігерлерге тегін азық-түлік жеткізе бастады. Бұл жақсылық елдің Милтон Кинс қаласындағы ақ халаттыларға жасалып отыр. Мұнда медицина қызметкерлері аптасына 80 сағат жұмыс істеп жатыр. Сол үшін америкалық StartShip Technologies компаниясы дәрігерлерге қолдау білдіруді жөн көрген. Құлтемірлер сағатына 6,5 шақырымдай жылдамдықпен жүреді. Ол бейнекамера және радармен жабдықталған. Робот тамақты дәрігер жұмыс істейтін аурухананың есігіне дейін жеткізіп беріп жатыр. Ресейде орман өрті өршіп тұр. Тілсіз жау соңғы аптада 43 мың гектар жерді күлге айналдырған, әсіресе Сібір аймағы қатты зардап шегіп отыр. Ол жерде күннің ыстығы плюс 30 градустан түспей тұр. Мамандар соңғы күнде елде 107 өрт ошағы тіркелгенін айтады. Ал тәулігіне қызыл жалын 18 мың гектар аумақты шарпыған. Айта кетейік, бұған дейін төтеншеліктер Ресей аумағынан 213 орман өртін жойған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. 19 вирусын жұқтырған тағы 63 адам тіркелді. Оның ішінде Нұр-Султан қаласы 31, Алматы қаласында 1, Шымкентте 4, Павлодар облысында 10, Батыс Қазақстан облысында 6, ал Жамбыл облысында 1, сондай-ақ Қарағанды облысында 8, Атырау облысында 2. Жалпы республикамызда қауіпті инфекция жұқтырғандар саны 2791 адамға жетті. Оның 682-сі сауығып кеткен. Өкінішке қарай аталған дерттен 25 адам көз жұмған. Қазақстандағы өзбек азаматтары отанына қайтарыла бастады. Төтенше жағдайға байланысты не қаражат, не тұратын жерлері жоқ. Біздің елде қалып қойған. Осы жайтты ескеріп Алматы облысының полиция қызметкерлері шетелдіктерге жасыл дәліз ұйымдастырды. 23 сәуірде Алматы Өскемен тас жолындағы нөмір 4-ші блок бекетте құқық қорғау органдарының мамандары Өзбекстан азаматтарын ұстады. Мамандардың айтуынша, олар Шығыс Қазақстан облысынан Өзбекстан елшілігі арқылы елдеріне қайту үшін Алматыға беттепті. Себебі жұмыс істеуге арналған рұқсат қағаздарының мерзімі бірнеше күн бұрын біткен. Өзбекстан посольствосына сосын зон қазір блок бекеттен арнайы рұқсатсыз өту мүмкін емес. Сондықтан біз консулдыққа қоңырау шалып, полициядан көмек сұрадық. Бізге көмектесіп жатқаны үшін барлығына өзіміздің рахметімізді айтамыз. Шетелдіктер сапарын кедергісіз жалғастыру үшін мамандар Өзбекстан елшілігінің арнайы құжаттарын тапсырып, жан-жақты қолдау көрсетті. Қол ұшын созғандар қатарында Шығыс Қазақстан облысының тұрғыны да бар. В роддоме ехал в Алмату. Сестренка родила, хотел ее. Алматыға бара жатырмын. Жақында қарындасым босанған болатын. Елге алып қайтайын деп жолға шықтым. Жол жөнекей жігіттерді ала кеттім. Блок бекеттегі полиция қызметкерлеріне рахмет. Не істеу керегін барлығын түсіндіріп жатыр. Жауаптылар көрші ел азаматтарын ұзақ ұстамады, керісінше жылдам қызмет көрсетіп, қажетті құжаттарды рәсімдеп, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етті. Енді өзбек ағайындар көп ұзамай үйлерінде болады, дейді мамандар. Рахат Рахымжанов, Антон Хатиновский, Алматы облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен. Өткен жексенбіде Талдықорғанда көп қабатты үй өртеніп салдарынан бір адам көз жұмды. Оқиға сағат 16:00 шамасында 3-ші шағын ауданда тіркелген. Облыстық төтенше жағдай департаменті мамандарының мәліметінше қызыл жалынның неден шыққаны әзір белгісіз. Анығы өрт кезінде екі бөлмелі пәтерде 71 жастағы қария болған. Өкінішке қарай тілсіз жаудың құрбаны болды. Бұдан бөлек оқиға кезінде тұрғын үйдегі 40-тан аса адам қауіпсіз жерге көшірілген. Аталған өрт оқиғасы төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлерімен жарты сағаттың ішінде толығымен сөндірілді. Алдын ала болжам бойынша өрттің шығу себебі ол темекі шегу және тұтанған темекіні өшірмеу болып шығарылып отыр қазіргі таңда. Адамдардың көбісі үйде отырғаннан кейін үйдегі өрт қауіпсіздік ережесін сақтауды сұраймыз. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен қорытынды жаңалықтарда жүздесеміз.